Шымкент қаласында дәрі-дәрмектерді жоғары бағамен, заңсыз сатудың онға жуық жайты анықталды. Жоғары сұранысқа ие болған респираторлық вирустық ауруларды емдеуге арналған дәрі-дәрмектерді пайда табу үшін сатқандарды анықтау мақсатында жедел профилактикалық іс-шара өткізілді. Оған Шымкент қаласы полиция департаменті ұйытқы болды. Жедел шаралар барысында Әлімқұлов көшесі 5 үйдің ауласында 3 қойма анықталды. Онда тексеру барысында полиция қызметкерлерімен шақырылған фармацевт мамандарға қойма иесі дәрі-дәрмектерді сатуға арналған арнайы лицензиясын көрсетті. Алайда бұл лицензия басқа ғимаратқа арналғаны туралы фармацевт мамандар баяндады. Аталған қоймаларда дәрі-дәрмектер заңсыз сақталған. Фармацевт мамандар қоймада анықталған дәрі-дәрмекті 3 топқа бөліп, әрбір дәрі-дәрмектің қайда қолданылатыны туралы түсінік берді. Бірінші топ Қазақстан Республикасының аумағында тіркелмеген және сатуға рұқсат берілмеген дәрі-дәрмектер. Екінші топ респираторлық вирустық ауруларды емдеуге арналған жоғары сұранысқа ие болған дәрі-дәрмектер. Үшінші топ Қазақстан Республикасында медицинада тіркеуде тұрған азаматтарға тегін берілетін дәрі-дәрмектер. Сондай-ақ қоймадағы дәрі-дәрмектердің сақталуына ешқандай жағдай жасалмаған және сақталу талаптарын өрескел бұзып тұрғанын анықтады. Яғни дәрі-дәрмектер емдеу қасиеттерін жоғалтып, адам өміріне қауіпті екенін түсіндірді. Бұдан басқа қойманың бет жағында дәріхананы белгілейтін жарнамасы жоқ. Фармацевт мамандардың қатысуымен барлығы 229 дәрі-дәрмектердің түрлері айғақты зат ретінде алынды. Барлығы анықталған жайттар бойынша қолданыстағы заңнамаға сәйкес құқықтық баға берілетін болады. Шымкент қаласының полиция департаменті мен қала аумағында карантин уақытында қажетті дәрі-дәрмектердің жетіспеушілігін пайдаланып, жоғары сұранысқа ие болған респираторлық вирустық ауруларды емдеуге арналған дәрі-дәрмектерді жоғары бағамен пайда табу үшін сатқан дәріхана қызметкерлері мен азаматтарды анықтау мақсатында жедел профилактикалық іс-шара жүргізілуде. Қабылдаған шаралар нәтижесінде дәрі-дәрмектерді жоғары бағамен заңсыз сатудың онға жуық жайты анықталды. Барлық анықталған жайттар бойынша қолданыстағы заңнамаға сәйкес құқықтық баға берілетін болады. Әйгерім Дәулетбекқызы, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.